Армысыздар, құрметті көрермен, басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары студияда Динара Кунафина, алда көретіндеріңіз. Қарызға берілген субсидия, шығыстағы шаруалар демеу қаражатты қайтаруға мәжбүр. Сырдария сарқылып барады, жергілікті тұрғындар енді аралға тамшы да жетпеуі мүмкін деп алаңдап отыр. Қарағанды облысында жаңа кен байыту фабрикасы ашылды. Қорғасын-Мырыш бағытындағы кәсіпорынды іске қосуға президент өңірге жұмыс сапары кезінде рұқсат берді. Ол жылына 5 миллион тоннаға дейін кен өндіруге мүмкіндік береді. Бұл өндіріс іргедегі Жайрем елді мекенін дамытуға да сеп болмақ. Себебі жаңа жұмыс орындары ашылып, тыныс-тіршілік қайта жанданады. Сондай-ақ аймақта мәдени туристік сала да өркендейді. Бұған жаңадан бой көтерген әйгілі Хан Жошының тарихи мәдени кешені ықпал етуге тиіс. Құрылыс бір жылдың ішінде жүргізілді. Қазір ескерткіш аумағы адам танымастай өзгерген. Ұлы ұлыстың негізі қаланып, 300-дің басы қосылған мекеннен Рауан Мыңбаев сөз алады. Олы тарихтың күбәсі Олытау одайы мемлекет назарында болады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев 2019 жылы өңірге жасаған сапарында осылай деген еді. Сол сөздің нақты нәтижесі көп нәрседен байқалады. Біріншіден, мемлекет басшысы кейінгі 2 жылда екінші қайтара ұлт тобы Олытау баурайына ат басын тіреп тұр. Одан бөлек, өңірде дамуға тың серпін беретін жобалар көп. Пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге. Ұлы Абайдың осы бір нақыл сөзі жезқазғандық өрендердің өмірлік ұстанымына айналуға тиіс. Кендері жезді өңір болашақ ұрпақ тәрбиесін мақтап қолға алды. Аймақта заманауи өркен мектеп интернат ашылды. Бізде бұл жақта қосымша үйірмелер көп, қосымша сабақтар және де мұғалімдер бізді тереңдетілген бағытта оқытады. Қаламыз кішкентай болғандықтан бізде бұндай мектептер аз және де біз үшін де бұндай мүмкіндік берілгені өте жақсы. Мұнда шәкірттер оқушы кезден кәсіптік бағдар алады. Келешекте қандай мамандық иесі атанатынын анықтайды. Ол үшін жаратылыстану және математикалық бағыт бойынша салалық білім беру бағдарламалары оқытылады. Ұлытаулық өрендер өнерден де құралақан емес. Сабақтан тыс уақытта ұлттық аспаптарда ойнауды үйренеді. Президент осы жерде оқушылармен сөйлесті. Абайдың толық адам тұжырымын түсіндірді. Абай атамыздың толық деген ұлы бар. Қалай сөйлесті? Кім айтады? Абай атамыз ұлы туралы 18-ші қарасында айта кеткен, ол ақыл, қайрат және жүрек шыңын шақырып, барлық ғылымға сеніп, ғылымның ұлы екенін айтқан. Ғылым білім деген өте маңызды. Білімді мұңды жағады дейді. Білім деген қазіргі ауылы төкпелі заманда ең күшті, ең тиімді құрал болып табады. Білімді болсаң, барлық қиындықтарды еңсересіз. Оқушылар Ұлытау және Сарыарқа өңірінің тарихы туралы дайындаған шағын бейнероликтерін ұсынды. Президентпен бірге өлкеге онлайн экскурсия жасалды. Яғни әмір темір заманынан бастау алған қазба игері жұмыстары бүгінгі күні ата кәсібімізге айналды. Мектеп нағыз үздіктердің ордасына айналмақ. Ол үшін барлық жағдай жасалғаны. Мұғалімдер орталықта оқып, білім алып келгендері. Ұстаздар тек шәкірт тәрбиелеумен айналысады. Шамадан тыс жүктеме артылмайды. Өзіңіздің қолдауыңыздың педагог мәртебесі туралы заңдабылданды ғой. 19 жылы міне содан бері мұғалімдер қоғамда өзінің орнында алып тастырды. Жалақылары көбейді біріншіден. Екінші кезекте мынау өзіне тән емес жұмыстардан арылды, қағаз басшылықтан арылды. Міне сол үшін сізге барлық мұғалімнің атынан алғыс айтқым келеді шын жүректен. Мен Қарағанды болашақ академиясын бітірдім. Қазір осы туған жерге келіп қызмет етіп жатырмын. Жасым 26-та. Мен өзім ақынмын, кітап шығарамын. Көріп тұрмын. Жұмысым табысты болсын. Рахмет. Өңір негізінен кен өндірісімен айналысады. Мектеп кейін университет тәмамдағандар көбіне ірі кәсіпорындарға жұмысқа орналасады. Осындай өндірістің бірі Жайрем елді мекенінде ашылды. Оны президент телекөпір арқылы іске қосты. Уважаемый Касым-Жомарт Кемелевич, разрешите произвести символический запуск фабрики и нажать стартовую кнопку. Да, разрешаем. Пожалуйста.
Фабрика құрылысы 2018 жылы басталған. Дайын кен кеніштен ұзындығы 2 шақырымнан асатын магистральды конвейермен тасымалданады. Ол атмосфераға улы заттардың таралуын барынша азайтады. Бүгінде біздің кентте өмір өзгеріп, жанана бастады деп айтуға болады. Жаңа фабриканың іске қосылуы кент өмірін одан әрі жақсартады деп сенемін. Жайрем Жезқазған қаласынан 200 шақырым жердегі елді мекені. Компания бұл жердің әлеуметтік экономикалық дамуына 5 миллиард теңге бөлді. Қаражат денсаулық сақтау, спорт, мәдениет, коммуналдық саладағы күрделі проблемаларды шешуге жұмсалды. Таяуда отандық кен байыту фабрикаларының бірі Өскеменнің Ақтоғай кенішінде де іске қосылған болатын. Бұл қуаттылығы 5 миллион тонна болатын қорғаныс мырыш кендерінің өндейтін автоматтарылған байыту фабрикасы. Жайремдегі завод толық өндірістік қуатына қосылған соң отандық нарықтың қажеттілігін қанағаттандырады. Өңірдің тағы бір алпауыт кәсіпорны Қазақмыс корпорациясы. Балқаш Сәтбаев Жезқазған қаласының тыныс-тіршілігі осы компанияның әлеуетімен тікелей байланысты. Өңірде көп жылдан бері күрмеуі тарқамай келе жатқан мәселенің бірі ауыз су. Корпорация сол әлеуметтік түйткілді шешуге атсалыспақ. Ал жетіспей тұрған қаражат республикадан қаралады. На водоснабжение. Я думаю, что правительство ауыз сумен қамту ісін алдағы 1,5 жылда үкімет әкімдікпен бірлесіп шешуі керек. Тұрғындарды таза сумен қамту міндеті тұр. Бұл мәселеге келгенде мен қатаң көзқарас танытып, шешу барысын жеке қадағалайтын болам. Жезқазғанда өндіріс ұшақтарының көптігінен экология мәселесі де өзекті болып келді. Ауаға таралатын зиянды заттарды азайту қажет. Қазақстан 2060 жылға дейін көміртектен толыққанды арылу мақсатын жариялады. Президент бұл бағытта кешенді жұмыстардың атқарылатынын айтты. Выступая недавно на конференции в столице. Таяуда елордада Біріккен ұлттар ұйымы аясында өткен халықаралық конференцияда экология министрлігі арнайы доктрина әзірлегенін айттым. 2060 жылы көміртектен толық арылатынымызды жария еттік. Дегенмен экономикамыздың ерекшеліктерін ескеруіміз керек. Бұл бағытта қадамдарды мұқият жасағанымыз абзал. Көміртектен арылу саясаты сіздердің жұмыстарыңызға тікелей байланысты болып отыр. Осы мәселеге қатысты құжаттарды мұқият зерделеп шығамын. Жалпы облыста биыл индустрияландыру картасы аясында 14 жоба әзірленсе, соның 8-і толық іске қосылды. Кезекте тағы 6-ауы бар. Меже жыл соңына дейін орындалады. Ал өңірдегі этнографиялық туризмнің жөні мүлдем бөлек. Шыңғысханның үлкен ұлы Жоша Сарыарқа даласын ерекше жақсы көрген және өзінің басты ордасын Ұлытау тауының етегіне тіккен деседі. Яғни Алтын Орда немесе Ұлық ұлыстың негізі осы жерде қаланған деген нақты деректер бар. Одан бөлек аңыз әпсаналар Жоша мазарын іздегендерді Жезқазған қаласынан солтүстік шығысқа қарай 45 шақырым жердегі осы кесенеге алып келеді. Ескерткіш сонау 13-ші ғасырға тиесілі. Мұндағы тақтайшада мазардың Жоша хандығы екені және оның 1227 жылы дүние салғаны айтылады. Әйгілі хан қуатты Алтын Орда мемлекетін құрып кеткені, ал одан тараған ұрпақ Дешті Қыпшақ даласымен қоса батыстағы Дунай өзеніне дейінгі аралыққа билік етіп ықпалын жүргізген. Киелі жердің күйін келтіру рухани жаңғырудың төте жолы. Бір жағынан туризмге десеп, шетелдіктерді айтпағанда қазақстандықтардың арасында Ұлытауда болып олар етін жегендер шамалы. Бұған тарихи сананың саяздығы мен ақпараттың аздығы да кедергісін келтіріп тұр. Енді олқылықтың орны толады. Жошы хан кесенесі маңынан тарихи мәдени кешен бой көтерді. Жалпы аумағы 8 гектарды құрайды, ал мына кешеннің өзі 2,5 шаршы метр көлемде құрайды. Енді жалпы айтатын болсақ, бұл жерде адам біздің кешенге келген кезде жалпы турист адам, қонақ, ол деген біздің жай ғана келіп кетпей, әдемі көріністерде суретке түспей, сонымен қатар біздің жаңағы тарихымыз бен мәдениетімізден кең танысу керек. Содан кейін бұл жерден де басқа, ұлытаудан да басқа Қазақстанның әдемі жерлері көп қой, сол туралы кең мағлұмат. Бұл аймақ қазақ тарихының ендігі символы атанбақ. Ондағы Жошы хан ескерткіші қоладан құйылғаны, мүсіні шын мәнінде алып, кешенде ақпаратты ерекше жеткізу мақсатымен голограммалық стендтер қойылған. Бұл аумақтан табылған құнды жәдігерлер анимация арқылы көрсетіледі. Ана сарайға ауыстырады осы жерде. Ақпаратты жаңа бағытта цифрлық жеткізу мақсатында біз осындай сенсорлық ақпаратты беру таблосын шығардық. Бұл жерде үш тілде берілген. Көріп отырсаңыздар, тарихпен танысуға болады, Ұлытау өлкесімен танысуға болады және жаңағы әртүрлі карталармен танысуға болады және бұл жерде ерекшелігі құндылықтармен де танысуға болады. Шетелдегі қонақтарымыз бұл жерде біздің қазақтың ұлттық инструменттерімен, аспаптарымен оларды тыңдау арқылы және олардың аттарын
және де осылай аттарын білу арқылы және салт-дәстүрге кіріп, біздің әдемі салт-дәстүрімізбен толық үш тілде де танысуға мүмкіндік алады. Енді өңірдегі этнографиялық туризмнің кең тынысы ашылып тұр беріңіз. Себебі жыл сайын жошы кесенесіне тағзым етіп келушілер көп. Тек нақты есебі саны жүргізілмей келді. Ұлықан ту тіккен жер шетелдіктер үшін ең тартымды аймақ. Мыс өнген өлке осылайша туризммен де танылуға қадам басты. Қаншама ғасыр бойы кесене маңы қараусыз жатқан еді. Екі жылда қатпарлы тарих жаңғырып, аумақ адам танымастай өзгерді. Президент аймақ тіршілігіне жоғары баға берді. Рауан Мыңбаев, Ержан Қанапияұлы, Айдос Серікболұлы, Алмас Омарғалиев, Президент телерадио кешенінің көмегімен Қарағанды облысы. 2022-2024 жылдар аралығында ұлттық қордан 6,6 триллион теңге бөлінбек. Бұл қаражат есебінен қазақстандықтардың зейнетақысы төленеді. Ұлттық экономика министрі Әсет Ерғалиев мәжіліс депутаттарымен кездесуде осылай деді. Оның айтуынша, кейін қорды мұнай сатудың арқасында толтыру мүмкін болады. Ведомство мамандары жасаған болжамға сүйенсек, келер жылы 445 миллиард, ал 2024 жылы 1,5 триллион теңге түседі. Нәтижесінде ұлттық қордағы ақша көлемі 61,6 миллиард доллардан асуы тиіс. Ал осы кезеңдегі бюджеттік шығындар 47 триллион теңгеден асып кетпек. Оның тең жартысы халықтың әлеуметтік жағдайын қамтамасыз етуге бағытталады. Мәселен, денсаулық сақтау саласына 5,7 триллион, ал ғылымға 7 триллион болса, мұғалімдер мен дәрігерлердің жалақысын төлеуге 4,3 триллион теңге қарастырылған. Үш жылдық бюджетте бірінші кезекте әдеттігдей әлеуметтік міндеттерді қаржаландыруға ерекше назар аударылды. Шын мәнінде бюджеттің жартысы осы салаға арналды деуге болады. Сонымен бірге еңбекпен қамту, кәсіпкерлікті қолдау, бизнесті дамыту, ауылды өркендету басқа да салаларға тиісті қаражаттар қаралды. Осының нәтижесінде біз еліміздің және халқымыздың әлеуметтік экономикалық бағытын одан әрі нығайтуға тағы бір нақты қадам жасадық. Енді басты міндет осы қаражаттарды жоспарға сәйкес өз уақытында тиімді пайдалану. Саяси қуғын-сүргін салдарынан шетелге бас сауғалап, жолда көз жұмған азаматтардың саны есептеледі. Ол үшін сала мамандары арнайы жұмыс тобын құрады. Бүгін құрбандарды есептеу жөніндегі семинар қатысушылары осындай ұсыныс жасады. Сарапшылар құрбандарды есептеудің жаңа ғылыми тәсілін ойлап табу қажеттілігіне баса назар аударды. Айта кетерлігі, батыс және оңтүстік өңірлерде тұрған қазақтар негізінен Түркменстан, Өзбекстан, Тәжікстан, Иран мен Ауғанстан жеріне көшуге мәжбүр болды. Ал солтүстік облыс тұрғындары Ресейге қоныс аударған. 20-30 жылдардың өзінде тек қана кеңес үкіметінің кезінде миллионнан астам қазақ босып кеткен. Елін жерін тастап, олар қашып кеткен жоқ. Олар мемлекеттің тарапынан жасалған қысымға шыдай алмай босып кетуге мәжбүр болды. Босып кеткен қазақтардың есімдері анықталғаннан кейін оларды ақтау процесі жүреді. Бұл ол адамдардың алдындағы аруағының алдындағы осы мемлекеттің қысымшылығына ұшыраған адамдарға деген үлкен құрмет деп білемін. Елбасы не үшін кешірім сұрады? Тұңғыш президентке қандай жағдай ауыр тиді? Ертең сағат 21:30-да Хабар арнасынан «Штрихик портрету» фильмінің 5-ші бөлімі көрсетіледі. Белгілі журналист Айгүл Әділеваның Нұрсұлтан Назарбаевтан алған эксклюзивті сұхбатында бұрын соңды айтылмаған сырлар ашылады. Я сейчас скажу одну вещь, которую я никогда не говорил. Для тебя будет это сенсация. Пусть меня простят, как это говорить, и работать еще надо было уходить. Мне трудно. Бесстрашных людей нет. Ертең қалың көрермен бұрын соңда айтылмаған жайттерді естиді. Осы кезге дейін «Штрихик портрету» фильмінің 4 бөлімі шыққан. Алғашқысы былтырғы 90-да көрсетілді. Ал ертең жұрт «Откровение» аталатын 5-ші бөлімді тамашалай алады. Автордың айтуынша, атауының өзі бекер емес. Бұл серияда елбасы сенсациялық оқиғаларды ашып айтады. Если зритель видел, да, наш тизер, так скажем, анонс этой пятой серии, то я
Бесінші бөлімнің аңдатпасын көрген көрермен оның барынша қызыққа толы екенін байқайды. Сондықтан да атауын «Откровение» деп қойдық. Себебі бұл бөлімде елбасы бұқаралық ақпарат құралына тіс жармаған жайттер туралы айтады. Когда Ельцин потребовал дать ему месторождение Тенгиз на Каспии, а вы сказали, тогда в таком случае вернете Оренбургскую область. Конечно, это было желание нефтяников России. Бесінші бөлімді үлкен саясатпен қатар елбасы жеке өмірі туралды ашыла сөйлейді. Жалпы осы фильмді әзірлеу үшін Айгүл Әділова елбасыдан үш мәрте сұхбат алған. Авторы мемлекеттік және кино архивтерінде жұмыс істеген. Нәтижесінде былтырдан бері дерекке толы фильмнің төрт бөлімі шықты. Әрбірі 30-40 минуттан тұрады. Ал ертең сағат 21:30-да хабардан бесінші серия көрсетіледі. Қорған Қонысбайұлы, хабар 24. Жаңалықтарымыз жалғастырайық. Қолқаны қабар түтіннен құтылу үшін елорда тұрғындарының желді күтуден басқа амалы жоқ. Мұны синоптиктер де айтып отыр. Жылда қайталанатын көріністен астаналықтар әбден жауыр болғаны соншалық бас шаһарға тезірек табиғи газдың келуін аңсайды. Толығырақ әріптесім Мирлан Алтынбек жалғастырсын. Төменде жүргенде байқалмайды. Бірақ шатырға шықсаңыз, қала құдды бір өртеніп жатқандай. Ал бұл бар болғаны мұржадан шыққан түтін. Осыған байланысты елордалықтар медициналық бетпердені тек вирустан емес, мынадай тұмшадан қорғану үшін де тағуға мәжбүр. Ал бұл әдет бас шаһар тұрғындары арасында пандемияға дейін әлдеқашан қалыптасқаны белгілі. Қала тұрғыны Диястың жасы 24-те, Алматыдан 2018 жылы көшіп келді. Ауаға тараған қалың түтінді көргенде Нұрсұлтан қаласының экологиялық жағдайы, оңтүстік Астанадағы ахуалдан мәз еместігін түсінген. Елорданың Алматы ауданына бара қалсам, бірден тынысым тарылады дейді жас жігіт. Әлбетте мен елордада ауа осыншама лас болады деп ойламаппын. Жаз айларында көп байқалмайды. Бірақ жылыту маусымы басталған кезде шытарға таза ауа таппай қиналамын. Аздап тұтығатыным бар. Ауасы лас ауданға жолым түссе, демікпен басталады. Салдарынан тұтығуым да жиілейді. Жалпы жыл сайын ел бойынша әуеге тарайтын лас қалдықтың көлемі шамамен 2,5 миллион тоннаға жуықтайды. Оның ішінде көліктен шығатын газ, жылыту электростанциялары мен кәсіпорындардың түтіні бар. Қазгидромет деректеріне сүйенсек, өткен аптада қала ауасының шамадан тыс ластануы бойынша 518 жағдай тіркелді. Оның ішінде ғарышкерлер көшесі, Хазрет Султан мешітінің айналасы мен Алматы ауданы бар. Әсіресе тып-тымық күні қатты байқалады. Осының салдарынан тұрғындардың денсаулығы күрт нашарлай түсті. Мәселен, былтыр елордада тыныс алу ауруларынан 200-ге жуық адам қайтыс болған. Жалпы ауаның ластануынан көптеген аурулар пайда болады. Ол ко-фактор ретінде әсер етеді. Ең бірінші көп пайда болатын аурудың өзі ол бронхты астма болып табылады. Қазіргі таңда бронхты астмалардың жиілігі өте жиілеп кетті. Оған үш түрлі факторлар әсер етеді. Бірінші факторға келетін болса, аллергендердің жоғарылауының салдарынан да. Екінші фактор химиялық зауыттардың, химиялық қоспалардың үлкеюінің салдарынан. Және де үшінші инфекциялық аурулар салдарынан. Астма асқынып қана қоймай, арты өкпе қатерлі ісігіне алып келу мүмкін. Ауаның лас болуынан пайда болатын дерттер жас талғамайды. Сондықтан ағзасы толық қалыптаса қоймаған балалар үшін де қауіпті дейді дәрігерлер. Мейірлан Алтынбек, Жандос Сұлтанғазы, Досхан Қораз, Хабар 24, Елорда. Сырдария 2 миллиард текше метр судан қағылып отыр. Су тапшылығын мемлекетаралық үйлестіру комиссиясының шешімінде келісілген міндеттер өз деңгейінде орындалмаған. Қазір су арнасы кей жерлерде құмға толған, тіпті ел ішінде өзеннен аралға тамшы да жетпейді деген ақпарат желде кесті. Бұл қаншалықты рас? Ал гидро мамандар не дейді? Тілшіміз тарқатсын. Сәуір мен қыркүйек айларында 4 миллиард текше метр су қабылдауы тиіс аграрлы өңір соның жартысын ғана алды. Ал қазір тіптен Шардара қоймасынан Сырдарияға жіберілетін су көлемі 30 текше метрге дейін азайып отыр. Соның салдарынан дариядағы су күрт азайып кеткен. Дегенмен мамандар жұртшылықты өзен екіге бөлініп кетті деген қауесетке сенбеуге шақырады. Шардара су қоймасынан су жіберілмегені өзіне де Қызылда сотарамына төменгі ағысқа қаланы сындағы дария өмір бақи судан айырылмайды. Су аман емес екені бірі айтты екен, ана айтты екен толық осы судың неге соншама түсіп кеткенін туралы толық мәлімет алмайынша мынандай байбайлам салып бір халыққа басқа
Жалпы Арал-Сырдария бассейнінде су көлемінің төмендеу циклы 2019 жылдан бері айқын сезіле бастаған. Мұнда мамандар өзен бастауындағы су қоймаларының өзінде тіршілік нәрі аз жиналуымен түсіндіреді. Шардара су қоймасында су аз өте. Былтыр мысалы 928 миллион куб болса, биыл 776. Әр жағынан келіп атқан былтыр осындай кездер 200-250 текше метр су келсе, қазір 120. Көрдіңіз бе? Ал оның бәрі бір-бірімен как мынандай не сияқты ғой, жалғасып тұрған. Одан тұрған су қоймада қайраққұм ода аз. А ең үлкен су қоймасы бірінші енді исток дейді ғой енді. Ең басты судың ең үлкен 19 миллиард су кететін тоқтаулы су қоймасында қазіргі уақытта айтып тұрған 15. Былтыр 15 болған, биыл 12. Алдыңғы жыл 17 болған. Оның алдыңғы жыл 19 болған. Су аз кездері шынын айту керек енді жоқ келе жатқан көршілерінде өздерінің қажеттілігін бірінші қамтамасыз етеді. Соңына келген кезде енді шынын айту керек біз қиналып қазір өзі осындай жағдай бізде болып отыр. Қалыптасқан жағдайға байланысты облыс әкімдігі Сырдарияға су жіберу көлемін ұлғайту үшін ел үкіметі мен салалық министрлікке көрші мемлекеттермен келіссөздер жүргізу жөнінде ұсыныс жолдады. Ол ұсынымдар трансшекаралық өзеннен су алу лимиттері мен Нарын-Сырдария су қоймалары каскадының болжамды жұмыс режимін келісу кезінде қаралатындығы белгілі болды. Сондай қазанның соңғы 10 күндігінде жоғарыдан төменге ағысқа жіберілетін су мөлшері 50 текше метрге дейін ұлғайтылады. Қамбар Бекенов, Қанат Теңсебаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Соңғы жылдары жаһандық жылыну жөнінде жиі айтылады. Бұл үрдіс әсіресе Африкада анық байқалып отыр. 2040 жылы мұндағы мұздықтардың барлығы жойылып кетуі мүмкін. Бұл дүниежүзілік метеорологиялық ұйымның болжамы. Климаттың өзгергенін ресейлік мамандар да растап отыр. Оны соңғы кезде жиілеп кеткен орман өрті мен су тасқыны сияқты табиғат апаттарынан байқауға болатынын айтады. Әріптесім Жұлдыз Атагелдиева шартарап айдарында рет-ретімен баяндап берсін. Африкада үш тау массивы бар. Олар Килиманджаро, Кения мен Рувензориде орналасқан. Жаһандық жылыну салдарынан олардағы мұздықтардың тез еруі байқалып отыр. Бұл құрлықтағы азық-түлік тапшылығы мәселесін одан әрі ушықтыратыны түсінікті. Сөйтіп 2030 жылға қарай 118 миллион адам құрғақшылық пен аптап ыстықтың зардабын тартуы әбден мүмкін. Мамандар былтыр осы климаттың өзгеруі салдарынан мұнда ауа температурасы мен теңіз деңгейі артып, су тасқыны, лай көшкіні, қуаңшылық секілді табиғат апаттары жиілей түскенін айтады. Соның кесірінен жердің құнарлығы азайып, Африкада тұратын 1 миллиард 200 миллион адамның 700 миллионы, яғни жартысынан астамы басқа жерге бас салауға мүмкін бұл деген болжам бар. Соның салдарынан қазір онсызда өршіп тұрған мигранттар мәселесі одан бетер ұшығып кетері сөзсіз. Былтыр әлемде тіркелген босқындардың 12% қара құрлықтың азаматтары. Әлем халқының 17% Африкада тұрады. Басқа өңірлерге қарағанда мұнда жаһандық жылыну тез жүріп жатыр. Бірақ өзге аймақтармен салыстырғанда құрлықтың климаттың өзгеруі салдарына бейімделу қабілеті төмен. Сондықтан бұл мәселе шұғыл әрекет етуді қажет етеді. Жаһандық жылынудың әсері Ресейде де байқалып отыр. Көрші ел аумағының 3-тен 2-сін мәңгі тоң басып жатыр. Мұнда 15 миллион адам тұрады. Пайдалы қазбалардың 45% осында өндіріледі. Сонымен қоса мұнда мұнай мен газ тартатын станциялар мен құбырлар өте көп. Алайда Ресейде басқа елдермен салыстырғанда жаһандық жылыну 2,5 есе тез жүріп мәңгі тоң еріп жатыр. Салдарынан тұрғындардың үйлері іргетасымен бірге құлаған оқиғалар жиілеген. Ал мұнай мен газ тартатын құбырлар мен станциялар алдағы уақытта жарамсыз болып қалуы мүмкін. Пайдалы қазбалардың өндірілуінің қиындауы мен инфрақұрылымның бүлінуінен бөлек, қоздырғыштары мыңдаған жылдар бойы мұз астында жатқан түрлі аурулардың да өршуі ықтимал деген күдік бар. Жалпы көрші елде жаһандық жылынудың тез жүріп жатқанын кейінгі уақытта жиілеп кеткен орман өрттерінен ақ байқауға болады дейді сарапшылар. Мамандардың есептеуінше жағдай өзгермесе 2050 жылға таман шығын 5-7 триллион рубльге дейін жетуі мүмкін. Бұл теңгеге шаққанда 30-35 триллион шамасында.
Российская Арктика активно осваивалась. Россия Арктикасы 20-шы ғасырдың 60-70-шы жылдары белсенді түрде егерле бастаған. Бірақ ол кездегі нормалар мен ережелер қоршаған ортаның өзгеру факторларын ескермеген. Ғалымдар мәңгі тоң температурасы өзгермей тұрақты болып қалады деп есептеген. Алайда ондаған жылдан кейін ғана олай емес екенде көзіміз жетіп отыр. Жалпы халықаралық ұйымдардың бұл мәселені көтеріп жатқанына көп болды. Жуырда сарапшылар жер бетіндегі орташа температура біз ойлағаннан да тез жоғарылап бара жатқанын айтып, шұғыл әрекет етуге шақырған. Ай соңында Шотландияның Глазго қаласында тиісті мәселеге қатысты Біріккен Ұлттар ұйымының конференциясы өтеді. Жалпы климаттың өзгеруінің басты себебі адамзаттың іс-әрекеті. Парниктік газдардың 78% экономикасы жақсы дамыған әлемнің 20 еліне тиесілі екен. Алайда бар ауыртпалық дамып келе жатқан мемлекеттердің мойнына түседі. Бұған дейін оларға дамыған елдер 2020 жылға дейін 100 миллиард доллар мөлшерінде көмек көрсетіп отыруға келіскен. Алайда келісілген ақшаның тек бір бөлігі ғана бөлініпті. Бай мемлекеттер климаттың өзгеруімен күреске жыл сайын 100 миллиард доллар бөліп отыруға келісті. Бұл сөз ғана. Шындығында ол ақшаны көріп отырған жоқпыз. Бізге қанша қаржы қалай бөлінген туралы нақты есеп қажет. Мұны қалай бақылауға болады? Климаттың өзгеруіне келгенде Африка осал өңір саналады. Сондықтан бізде келіссөздер жүргізіп отыратындай уақыт жоқ. Кейінгі уақытта жаһандық жылынуға байланысты климаттық мигранттар сөз тіркесі жиі қолданылатын болды. Бұл климаттың өзгеруі салдарынан үй жайын тастап, бас ауған жаққа бас сауғалаған адамдар. Дүниежүзілік банк болжамынша 2050 жылы ондай мигранттардың саны 216 миллионға дейін жетеді. Көбі Африка мен Азия елдерінің азаматтары. Осылайша сарапшылар болашақта экологиялық проблема экономикалық мәселеге айналып шыға келетінін айтып, дабыл қағып отыр. Динара, климаттың өзгеруіне байланысты бүгінгі шолу осындай болды. Сөз кезегі өзіңізде. Ақпараттарыңызға рахмет. Біз ел жаңалықтармен жалғастырамыз. Шығыстағы Зайсан ауданында бірнеше шаруа мемлекеттен алған субсидияны қайтаруға мәжбүр. Олар 2018 жылы Ресейден асыл тұқымды ақбас сиыр сатып алған. Малды әкелген кезде заңда көрсетілген барлық салық түрлерін төлеп, карантиндік ережені де орындаған. Субсидия да соған сәйкес берілген. Бірақ арада 2 жыл өткенде сол демеу қаржыны қайтару туралы хат келген. Қазір кейбір шаруалардың есеп шоттары бұғатталып, тығырыққа тіреліп отыр. Енді міне біраздан кейін енді қайдан табамыз ақша? Мынадардың бәрін сатамыз, болды. Содан кейін қызылғасқа, ақбас қызылғасқа деген бізде болмайды. Басқа амалымыз қалған жоқ. Амалы таусылған Айдос Набиев қазір малын сатудың жолын қарастырып жатыр. Ол 2018 жылы сыбаға бағдарламасымен Ресейден 120 бас сиыр әкелген. Ол үшін 700 мың теңге несие алған, әр басқа 570 мың теңге төлеген. Шаруаның айтуынша кедендік алым-салық және жол шығыны карантиндік төлемдерді қосқанда бір басқа шамамен 800 мың теңге жұмсаған. Соған сәйкес мемлекеттен 16 миллион теңге субсидия алған. Демеу қаржыны қайтаратын арада 2 жыл өткенде ол бірақ білген. Міне кредит төлеуім керек, міне 8 миллион биылға. Енді оның міне почти 16 миллион фонд финансовой поддержкаға беруім керек. 1,5 миллионды сот орындаушысына беруім керек. Сонда ондай миллионер болатын болсам, сіздерден қарыз алып нем бар, субсидия кредит алып нем бар? Қазір сол сот орындаушысы мұқыл шешемнің банктің түгел шотты арестқа қойып тастады да, қазір шешемнің пенсиясын да ала алмай отырмыз. Шаруашылық иесі енді мал мүлкін сата алмай отыр. Қаржылық тығырыққа тірелгендіктен биыл жем шөпті де дұрыс алмаған. Бұл шаруашылықта 185 сиыр бар. Осы малда қыстан толық аман есен алып шығу үшін кем дегенде 15 миллион теңге керек. Ал мемлекеттен асыл тұқымды малға бір жылда 225 мың теңге субсидия беріледі. Ал шаруалар үшін қазір осы қайтарымсыз берілген демеу қаржының қайтарымында болып тұр негізгі мәселе. Шаруа мемлекеттен субсидияны қаржылай қолдау қор арқылы алған. Қор қызметкерлері ол қаржы шетелден сатып алған әр сиырдың бағасына көмек ретінде берілгенін айтады. Яғни белгілі мерзімде қайтарылатын субсидия түрі екенін келісімшартта нақты жазылған деп отыр.
Погашение задолженности субсидияның осы түрін алып қайтармаған шарбаларға қатысты соттың шешімі бар. Мерзімі де өтіп кеткен. Бірақ біз оған қарамастан екі жақты келісім жасап, бір мәмілеге келудің жолдарын қарастырып жатырмыз. Қаржылай қор қызметкерлер субсидия болғандықтан ешқандай процент қосылмайтынын айтады. Ал шаруалардың бұған дейін бұғатталған қаржылық есеп шоттары қарызды қайтара бастағанда ғана ашылуы мүмкін. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Жігер Бабахан, хабар 24. Біздің жаңалықтар осымен тамам, ал қазір аздаған жарнамадан кейін эфирімізді анығын айтқанда бағдарлама жалғастырады. Арнамыздан алыстамаңыздар.